Кентаудағы номері 100-ші пошта бөлімшесінің қауіпсіздігін Мұсахан Секьюрити күзет агенттігі қамтамасыз етіп келген. Қазіргі таңда өрт болған күні кезекшілікте болған күзетшілермен және оқиға куәгерлерімен жұмыс жүргізіліп, өрттің шығу себебі анықталуда. Қазпошта акционерлік қоғамы баспасөз қызметінің таратқан мәліметіне сүйенсек, өрт салдарынан 424 пошталық сәлемдемелердің 370-іне зақым келген. Қазіргі таңда шығынның көлемі және өтелетін сәлемдемелердің нақты мөлшері анықталуда. Тергеу амалдары аяқталған бойда Қазпошта пошта туралы заңға сәйкес азаматтарға сәлемдемелерінің құнын толық өтейді. Бұл бөлімше қызметкерлері қаладағы өзге кеңселерде қызмет көрсетуде. Қазіргі таңда барлық пошта бөлімшелерінде өртке қарсы қауіпсіздік жүйесі тексерілуде. Еске салсақ, 5 желтоқсан күні сағат 22:58-де Кентау қаласында 3 қабатты тұрғын үйге жапсарлас салынған Қазпошта кеңсесінде өрт шыққан болатын. Жалын 30 шаршы метр аумақты шарпыды.